Тамыздың 5 мен 9 аралығында барлық өңірде аудандық маңызы бар қалалар мен ауылдық округтер әкімдерінің сайлауы өтеді. Нәтижесінде әкімдердің 91,5% жаңарады. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметіндегі брифингте айтылды. Орталық сайлау комиссиясы қазір сайлауға тас түйін дайын. Науқанды өткізуге жергілікті бюджеттерден 594 миллион теңге қаржы бөлінді. Тиісті бюллетендер сайлау комиссияларына жеткізілді. Кандидаттарды тіркеу осы аптада аяқталады. Президент әкімшілігі басшысының орынбасары Ғабидолла Әбдірахымовтың айтуынша, сайланған әкімдерге қосымша түрлі саладағы 67 құзырет беріледі. Бұл сайлауда ауылға кәсіби деңгейі жоғары азаматтар келеді деп сенеміз. Оған себеп болатын заңдастырылған жаңа талаптар. Оның ішінде бұрын ауыл әкімдері саяси қызметкерлер болса, енді олар сайланатын Б корпусының әкімшілік